Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, әдеттегідей сенбілік кешкілік эфирде спорт тайм бағдарламасы. Хабарымыздың бүгінгі шығарылымында нөмірі 3-ші облыстық балалар жасөспірімдер спорт мектебі туралы толығырақ айтатын боламыз. Жүзу бөлімі, судо бөлімі, барлығы осы екі бөлімде бізде 421 бала жаттығуда. Ол 421 баланы 17 жаттықтыруда. Балаларды қалай жаттықтырады? Қандай жоспармен жүргізеді, жаттығудың бәрін сол жөнінде өздері ақылдасып осылай отыратын жүзу бөлімінің жаттықтырушының бөлмесі. Мынау бізде судо бөлімі жаттықтырушының бөлмесі. Жаңағы жүзу бөлімі сияқты, бұда да өзінің жаттықтырушылары осы жерде өздерінің жоспарларын құрып, өздерінің жаттықтырушы кеңестерін өткізіп, балаларды қалай дайындайды, қай бағытта дайындайды, баланың қай жеріне қандай нагрузка береді, сол жөнінде талқылап, өздері осы жұмыстарын атқарып. Яғни әр баланың деңгейіне, жасына, шеберлігіне байланысты. Әрине солай енді. Әр баланың жынысына қарайды, жасына қарайды. Топта бізде бөлінеді, жыл-жылға бөлінеді топтардың өзі. Сол бойынша жаттықтырушылар бәрі өздері жоспарлап, сол бойынша сол балаларды жаттықтырады. Жоспарсыз жұмыс болмайды. Жоспарсыз жұмыс болмайды. Енді мына жақта бізде киім ауыстыратын бөлмеміз өзіміздің, балалардың жаттығуға өздері осында киімдерін ауыстырып, ар жағында жуынатын бөлмелер бар, душевой дейміз. Сосын ар жағымен өздері сол хауызға қарай шығып кетеді, бассейнге қарай шығады. Қазір байқап тұрмын, іші жып-жылы. Күрделі жөндеуден өттік қой, биыл бітті, бәрі тапсырылды. Бассейн жақсы, жылы, іші ретінде өзің көріп тұрмын, іші ыстық кәдімгідей балаларға деген. Мынау енді біздің медбикелеріміздің бұл бөлмесі індетке байланысты көп қадағалау керек деп ойлаймын енді. Одан бөлек жаттығу барысында кішігірім жарақаттар алып қалуы мүмкін. Әрине, әрине, жарақат әртүрлі көрсетіліп жатқан сияқты. Иә. Су шашылады, жеті аяқ болады, әртүрлі енді бала болған сен жүгіріп болады, құлайды. Мектебіміздің басты мақтанышы мына бірінші тұрған Лепилин Павел деген бүгінгі таңда Қазақстан ұлттық командасының мүшесі, қақпашы. Алла қосса 21 жылы осы бала олимпиадаға барады деп отырмыз. Одан кейін міне балалар бәрі ресейде жазылып тұр. Мына Жолдасбаев Жаңгыр деген бала Қазақстан республикасы чемпионы, Дәулетов Исламхан Қазақстан республикасының жүлдегері, Андросов Даниил бұл да Қазақстан республикасы чемпионы. Балалар жекелей жарыста жеңімпаздықтанса медальдарын енді өздері үйге алып кететін шығар. Әрине. Негізінен бұлар командалық сайыста жеңіп алған команда. Бізде иә, бізде мына жағында судо дейміз, судо болған енді командалық болған спорт түрі. Олар медальдарын өздерінен алады да кубок бізге алып келеді. Сосын мына жүзуде ол дейтін индивидуальный спорт болғанмен, жеке спорт болғанмен, бірақ командалық эстафета деген болады. Иә. Төрт адам 100 метрға, 50 метрға төрт адам қатысып, сол командалықта алған кубоктарын осы әкеліп школға береді. Жүзуден ересектер арасында чемпионат Қазақстан 22-сі басталады Ақтөбе қаласында. Соған біздің 8 оқушымыз кетті. Олар енді ересектер арасында жеткен жоқ, олар жастар құрамасында, бірақ дей тұрғанмен сол ересектер арасында біз қосып жатырмыз, өздерін сынап көрсін деп. Бір жағынан шеберлігі шыңдалады. Әрине, бір жағынан шеберлігі шыңдалады, опыт жинайды деген сияқты. 2006 жылғы, 2007 жылғы қыз балалар су добынан бүгінгі таңда Қазақстан республикасы чемпиондары ғой. Олар қазір бүгінгі таңда Тараз қаласында оқу жаттығу жиынында жүр. Енді 2004 жылы осы ғимарат ашылды. Жұмысын бастаған кезде су добынан өзге өңірлерден келіп бапкерлер жұмыс жасаған болатын. Ал қазіргі таңда сол кездегі бұл мектеп басшылары біздің қазақ балаларының қастарына қосып үйреніп алған. Бүгінгі таңда біздің өзіміздің батыс қазақстан облысының спортшылары сол су добынан жаттықтырушы болып жұмыс істеп жатыр. Қазақстан республикасы чемпионы атанып жатыр енді. Және бұл жерде отырып демалатын орындықтар қойылған. Бұл жерде иә, бізде енді күн салқын кезде кішкене ата аналар келіп балдарын күтуге де, ерте келіп қалған балдар келеді жаттығуға, ерте келіп қалады, олар келіп отырады, демалады, жаттығуларын күтіп. Теледидар қойылған. Теледидар иә, бұл ертең алла қосса қыстың күні жаңа айттым ғой, мына ата аналар келіп отырады, сол уақытта біздер қосып қоямыз, іште не болып жатыр, балалар қалай жаттығу жүргізіп жатыр, соны ата аналар мұнан көріп отырады. Көбіне әкімшілік отырады. Иә, қазір шеттен көрсетейін, мына жерде директордың оқушы жөніндегі орынбасары отырады. Көгану кеңесіңізді бізде көптен бері осы спорт саласында істеп жатқан майталман маман десе болады. Жаттықтырушыларға өзінің кеңесін беріп көмектесіп отырады. Бұл бөлмеде мына әдіске отырады. Бүгінгі таңда ол кісі 50-ден асқан болғасын жерде кішкене қашықтықтан жұмыста отыр мына карантинге байланысты.
келесі бөлмеде Артур деген біздің заңгер осы мектептің, Дариға деген үш жүргізуші. Бәрі де өз істерін жақсы білетін адамдар енді. Мына жерде бізде өзіміздің холымыз қарауға болады. Бұл жерде өзіміздің азын шоған бір жиналыс өткізетін жеріміз бар міне. Жастар болғанда мына жерге столовойдан несі буфет шақырып нетіп тамақтанатын жер болады. Бұл бөлмеде біздің есепшілер отырады, есепші және мына мемлекет сатып алу маманы Ардақ Айдана деген қыздарымыз көптен істеп жатқан мамандар өздері де. Бассейнге керек жарақтар бар, біздің суға қосатын химия реагенттеріміз бар, соның бәрін есептеу шығарып отыратын қыздар осылар. Бұл жерде бізде бас инженер Бекболат Ажмұхамбетұлы деген бассейннің қалыпты қызметі бүгін осы кісі қадағалап отыр өзінің сол қасындағы жігіттерімен. Бұл бүгін бөлмеде бізде Берген деген жігіт әдіскеріміз біздің осы жаттықтырушылардың қызметін тексеріп осыларға әдістемелік кеңес беріп отырады. Жаттығу залы жүзу болғанмен бала бір апта бойы суда жүрмейді, осындай құрғақ жаттығу жасау керек. Физикалық тұрған күш беру жаттығу бар, жаңағы жүгіруің бар, штанга көтеруің бар, велосипед тебуің бар, солардың бәрі. Әр топ жаңағыдай сабақ кестесі бойынша кезек-кезек осылай жаттығулар өткізеді. Онымен қатар әр спортшы суға түсер алдында міндетті түрде өздерінің денесін қыздыру керек. Сондықтан осындай дене қыздыру жаттығуларын жасайды осының ішінде. Құрал жабдықтарыңыздың барлығы жұмыс жасап тұр ма? Құрал жабдықтарды түгел тегісте жұмыс жасап тұр. Өйткені бұның бәрі новый, осы күрделі жөндеуден кейін алынған заттар бәрі де. Бұл жерде сауна болған. Күрделі жөндеу кезінде бұның бәрін VIP салон бәрін бұзып, общий бір көп осындай бөлме жасап, қайтадан жабдықтап, осындай балалар үшін бәрі балаларға құрал жаттығу жасайтын жер міндетті түрде керек. Спорт залы болмағандықтан қайта осындай мен кішкене қазір өзіміз жаттығып отырмыз енді. Асында кафель бар, асында жылту пенелері бар, солардың бәрі қайтадан өзгеріп салынды. Бассейннің өзінде де шаршы дейді, бассейннің несі. Ішіндегі түгел гидролизациясы бар, бетіндегі пленкасы бәрі жаңадан новойдан салынды. Түгел стенка, трибуны бәрі жаңадан өзгертіліп салынды. Трибунның астында ішін құрғататын құрылғы бар. 4-4-те 8 құрылғы отыр, соның 8-де новойдан әкеліп салынды. Және жоғарыда үлкен құрылғы бар тоже. Осы ауаны құрғатып тұратын, ол да жоңы ойдан құрылды. Осы жүзеу саласында жұмыс істеп жатқаныма 10 жыл болды. Ең бірінші келгенде балаларды жаңа жүзудің қандай түрлері болады, соны сосын манағы спорттың қалай дамыған жайлап айтып өтеміз балаларға. Кішкентай балдар ғой, 7 жастағы балдар. Сосын суға оларды сол күні түсіп кетпей, суға жайлап бірінші аяғымен түсіп бастап, сосын манағыдай суға тек өзін ұстауды үйретеміз. Сіздерге біз көрсетеміз бүгінгі сабақ бойынша
жылдамдыққа жаттығу 25 метрдан бірінші баттерфляй көрсетеміз. Арқамен жүзу, суға секіру, судан шығу техникасы, судан шығып жүзу, бұрылатын жерде қолымен или немесе аяғымен тигізу өзінің қазайын техникасы бар. Соны көрсетеді. Финишта екі қол тию керек. Әне. Кішкентай балалар көбіне шауып кетінен борт ұстап алады. Ол болмайды тоже. Болмайды. Судан шыққанда очки ұстап алып поправить етіп болмайды тоже. Лишний движение вообще болмайды. Қазір арқамен жүземіз, жылдамдыққа 25 метр. Әне, судан қалай шығу керек қара. Бір қолмен бастау керек, былай бастауға болмайды. Жылдамдыққа 25 метр брас әдісімен жүземіз. Облыстық жарыстарда бәсекелестік жоқ. Былайша айтқанда, Қазақстан біріншілігінде жүлде алу қаншалықты қиын? Қиын өте. Себебі бізде бір орынға 10 адам, 500 адам, 200, 300, 400 адамнан келеді. Бір орынға. Саға брас әдісінен 50 метрдан бөлек, 100 метрдан бөлек, 200 метрдан бөлек. Дегенмен де орын алып жүрген балаларымыз бар ғой. Осы балалардың ішінде е, бар. Кімдерді атап өтуге болады? Рама Насыпқали Әлішер, Ковалев Никита, қазіргі бар, енді жасқа тағы да кетіп қалды, жаңа жаттықтыру жүйесі болады Ақтөбеде. Ерлан Ермекович шалып кетті, балаларда Жолдасбаев Жангир. Сосын Даулетов Исхамхан, Андросов Данил, Султангалиева Маншук. Біздер баладан результат күтеміз, нәтиже күтеміз. Сол үшін ғана айтып кеткім келеді. Ауыратын балалар біздерде заниматься етуге, жаттығуға болмайды. Бірі ата-аналары түсінбейді, мен баламды алыңызшы деп бірдеме жағдай болып қалады. Кім жауап береді оған? Нәтижеге жету үшін балада аянбау керек сияқты. Иә. Тек қана бар балалар келетін, жеттен жетпей жастағы балалар. Мен алға чемпион боламын деп өздерін алдарына қояды. И сол жаттығуда жібермейді бір күнге. И қандай бана тапсырма бересің, соны бәрін орындайды. Жеңіл атлетика мен жүзу түрінен олимпиадада көп жүлделер сарапқа салынады. Себебі қашықтықтар көп. Төрт стиль, сосын мана кешенді қосылады, эстафета қосылады. Сосын 50 метр, 100 метр, 200 метр, 400, 800, 1000. Қашықтықтар көп, сосын көбірек болады. Кеудемен жүзу, еркін жүзу деп те айтуға болады. 25 метр жылдамдыққа. Судобы өзі енді қиын спорт, ең біріншіден біздер жүзу үйретеміз. Ол аяқ кроль, аяқты қойғызамыз, сосын дыхание кетеді, дұрыс не істеу керек, демалу керек, сосын қол қоямыз. Сол жайтан уже жүзу үйренгеннен кейін біздер уже потихоньку доппен лақтырып, осылай балаларды доп береміз, допты үйретеміз, техникасын көрсетеміз. Содан кейін уже бәрін доп лақтыру үйренгенсің, жүзу үйренгенсің, уже суда ойнап бастайды. Жүзудің қай түрін меңгеру керек? Ойында тек осы еркін жүзу. Біздің енді судобында ерекше жүзу, енді бас көтеріліп. Өте ереже көп бұзылатын спорттың түрі сияқты. Менің ойымша. Енді былай қарағанда бір период 8 минут, бірақ ойын ойнағанда енді сен ол 1 минутын 1 сағат сияқты өтеді. Өйткені суда ойын ішіне енді шын айтсам да төлеседі, енді ол болмайды негізі, бірақ суда енді ол динамичный спорт болғасын, эмоция көрсетеді. Қарапайым көрерменге көп көріне бермейді. Судың астында не болып жатады? Судың астында көп нәрсе болып жатады. Тебу де болады, былай қолмен де ұру да болады енді. Жеңіске жету керек. Жеңіске жету керек. Аянбай. Иә. Сондықтан да кей кездері төрешіге көрсетпей, ереже бұзып жіберетін сәттер болады. Иә, сондай да болады. Батыс қазақстандық спортшылардың нәтижелері қалай? Қазір жалпы ортада тұр Қазақстан бойынша. Енді осы жолы жақсы команда жиналып жатыр.
кезінде өзіңде ойнадың? Ойнадым, да. Қазақстан құрамасына да кірдің? Кірдім. Мақсат артыңнан еріп келе жатқан інілеріңді өзіңнен де биік көтеру. Өзіңнен де биік. Біріншіден сол, иә. Сосын ары қарай енді бізде перспектива көп. Су добының добы мен волейболдың добының қандай айырмашылығы бар? Жалпы ұқсас сияқты. Негізі иә, ұқсас, бірақ оның материалы кішкене андай резина қосылған и қолынан былай түспейтіндей материал салған, былай қолынан түспейтін. Өйткені бұрын осы бір сағат тұрады да бат кетеді, өткені су кіреді. Сол үшін осы жылдан жылдан басып допты осылай формировать етіп, современный болып батпайтындай, хоть 10 сағаттай тұрса да ештеңе болмайтын доппен, иә. Лақтырудың да өзіндік әдісі бар. Иә, доп. Қанша уақыт тұру керек? Әлде ондай жоқ, бірақ ауада болу керек. Өткені сен судан жібере алмайсың, былай қолыңды қатты көтеріп, дұрыс пас болу керек. Қолай керек пе? Иә. Ең біріншіден енді аяқ қо. Иә. Өйткені балалар неде тұрмайды, жерде тұрмайды, тек осылай кәдімгідей судан секіріп, тек солай пас береді. Финтар бар, например, там қолын алады, алдап, там, может быть, там не істеп. Ең бірінші ол енді кач дейді бізде. Алдайды, вратарды алдайды, бір игроктарды алдайды. Өйткені тек просто былай лақтыра берсе, вратар көріп қояды ғой. А былай алдағанда кішкене көрмей қалады, бат кетеді, вратар сол кезде оп. Бапкерлердің шәкірттеріне жиі айтатыны әдемі ойнама, нәтижеге ойна. Иә, нәтижеге ойна. Солай ма? Енді мен өзім тренерім қалайтты. Ең әдемі гол ол салынған гол. Иә. Вот. Қалай саласың? Финтпен саласың, басқалай саласың. Қойды, артымен салсаң. Біреуге тиіп кіре ме? Иә, иә. Бастысы нәтиже керек. Сен де осыны айтып отырсың ғой балаларыңа. Әрине. Қазір біреуден осы конусқа шейін жүзіп барамыз. Допты көтереміз. Максимальный жим и воротаға. Мінекей ардақта ғайын спорт тайм бағдарламасының бүгінгі шығарылымы осындай болды. Келер сенбінің кешінде кездескенше ұмытпайық, спортпен шұғылданайық, сонда сергек жүреміз.